Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Осыдан бір ай бұрын екі қыздың үстіне ағаш құлаған Қарағандыда тағы да төтенше жағдай. Бұл жолы 8 жасар бала тұрғын үйдің кіреберісіндегі бетон тіреуіштің астында қалып көз жұмды. Қарағандыдағы Киевка ауылының жастары жергілікті билік өкілдеріне наразылық танытып отыр. Әсіресе аудандық жарыстарға өз ақшаларына баратын азаматтар әкімдіктен қолдау көрмейміз деп ашулы. Облысымызда азық-түлік бағасы арзандап, керісінше дәрі-дәрмектер қымбаттауда. Қарағанды облыстық статистикалық департаменті алдын ала жүргізілген зерттеулер нәтижесі бойынша осындай мәлімдеме жасады. Осыдан бір ай бұрын екі қыздың үстіне ағаш құлаған Қарағандыда тағы да төтенше жағдай. Бұл жолы 8 жасар бала тұрғын үйдің кіреберісіндегі бетон тіреуіштің астында қалып көз жұмды. Ауруханаға уақытылы жеткізілгенімен басы жарылып, қолы сынған Алдиярдың өмірін дәрігерлер сақтап қала алмапты. Ал 50 жылдан бері жөндеу көрмеген үйдің тұрғындары енді кімге кінә артатындарын білмейді. Остан бір апта бұрын Майқұдық ықшамауданында болған жағасы тұтарлық жағдайды 31-ші үйдің тұрғындары әлі де қорқынышпен еске алады. Түс ауа ойнауға шыққан Алдиярдың жанайқайын алғашқы естіген Азиза құлаған тіреуіштің астынан баланың қолы мен аяғы ғана шығып жатқанын айтады. 400 келілік бетонды алуға күші жетпеген әйел көмекке көршілерін шақырыпты. Көпқабатты үйдің үлкендерімен бірге Алдиярды алып шығуға балалар да ұмтылған. Соны естіп, соны көріп, мен жүгіріп шыққандай далада ешкім жоқ еді ол кезде. Ешкім болған сонда 3:30-4 кезінде болған оқиға бұл. Есікті қат шапқан ғой бұл. Сосын оны бетон құлаған ғой, напряжение берген ғой анаған. Сосын оны құлағанда оны үлгермеген ұшып кетуге, қашып кетуге. Сосын құлаған. Бірақ ақ халаттылар келгенше Алдияр есін жоғалтпай өзгелермен сөйлесіп жатқан, тіпті аздап қана жылаған бала жарасының қатты ауырғанын бірақ рет айтыпты. Ал денесінің бір жағын тіреуіш басып қалған Алдиярға дәрігерлер ота жасап қана үлгерген. Операция кезінде жаңағы баланың бауыры езіліп кеткен және өтті үзіліп кеткен. Ішін ашқан кезде көп қан жоғалтқан, шығуысында жаңағы 3 литрден астам қан болды. Сол операция ұсталды. Алла жан тәсілім етті. Ал бар кінәні тұрғындарға артқан әкімдіктегілер апатты үйдің жағдайымен тіпті қайғылы оқиғадан кейін де айналысқысы жоқ. Өйткені сөздерінше пәтер иелер кооперативі де жоқ, үйлердің сапасын халықтың өзі қадағалау керек. Қайта тұрғындармен кездесу өткіздік деп ағынан жарылған шенеунік жұртшылыққа мемлекеттік бағдарламаға қатысуға кеңес береді. Тұрғындар 20 жаңғыртуға өтініш беру керек, ақшасын олар несие сынды өтейді. Ал апатты деген үйлердің тұрғындары тұрғын үй коммуналды шаруашылығымен келісімге келіп, үйлерін жөндету керек. Қарағандыдағы Майқұдық ықшамауданының 31-ші үй сияқты апатты деген тағы бірнеше үй бар. Атқамінерлер әзірге олардың санын айтпай отыр, өйткені тексерісті енді ғана бастапты. Бірақ 50 жылдан бері жөндеу көрмеген үйлерді тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары өз қарамағына алмаймыз деп отыр, өйткені сын көтермейтін шатырлар мен жертөлелерге ақша бөлінбейді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыдағы Киевка ауылының жастары жергілікті билік өкілдеріне наразылық танытып отыр. Әсіресе аудандық жарыстарға өз ақшаларына баратын азаматтар әкімдіктен қолдау көрмейміз деп ашулы. Тіпті ауылдағы саусақпен сынарлықтай спортшыларға жаттықтыру залы да қарастырылмаған. Керекті спорттық құрал жабдықтарды өз ақшаларын алатын бұл азаматтар жарыстарға да жол ақыны өзіміз көтереміз дейді. 15 жылдан бері атқарушы биліктен көмек көрмегендер аздай, дайындық өткізетін жерден де қағылып отыр, өйткені ауылдағы жалғыз стадион тек балаларға ғана арналған. Біз сонда шопырда жоқ ішінде жүріп жүретін. Анау поле 3 километр күн ыстықта айдап жаяу барамыз. Әзер таптық. Енді келген кезде бізде доп та жоқ. Осыны доп болмай қойды ойнағанда. Өзім біз ақша тастап ойнаймыз. А так доп болса болды, ойнаймыз, болмаса біттан жатты, ешкім ештеңе демейді. Ал жастарға шашатын артық спорттық затымыз жоқ деген стадион қызметкерлері жаттықтыру залын анда-санда ғана беретіндерін мойындайды. Тіпті қаржыландыру жастарға емес, тек балаларға ғана қарастырылды дейді. Спорт бөлімінде биылдан ғана ашылды ғой, районның акиматы. Енді ол биылдан бастап беріледі, ол кісі алып беруге тиісті. Бізде жаңағы 472 баланың спорт инвентарын біз жаңағы молодежьге шаша алмаймыз.
Ал ауыл жастардың мұңын соңына дейін тыңдамай кабинетінен қуып шыққан бұл азамат Нұра ауданы спорт бөлімінің меңгерушісі. Жұмыстарының жақында ғана басталғанын сылтауратқан жетекші, әзірге аудан және облыс жарыстарына қатысатындарды ғана қаржыландырамыз деп ақталды. Бірақ тым құрғанда доп бөлуді сұрап келген спортшыларға бөлім басшысы бұл жолы да жылы қабақ танытпады. Бірақ жаңадан ашылған бөлім басшысы ауыл жастарына қолдау көрсетеміз дегенге сендірді. Тіпті биыл жарысқа қатысқандарға бюджеттен ақша да қарастырылған. Ал 472 тәрбиеленушісі бар спорттық кешені жөндеу жұмыстары басталғалы бері әзірге балаларды қабылдауды тоқтатыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында нан зауытының құрылысы бойынша жоба таныстырылды. Онымен қоса Таир сауда үйіне тиесілі ойын сауық кешенінің құрылысы қаралды. Қалалық әкімшілікте өткен кеңес отырысында осы және басқа да жобалар мақұлданды. Координациялық кеңестің барысында бірқатар жобалар қаралды. Индустриализация картасына енгізілу үшін қаралған инвестициялық жобалардың бірі Сарыарқа нан Қарағанды жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұсынылған нан зауытының құрылыс жобасы. Аталмыш жоба бойынша жаңа 230 жұмыс орны ашылмақ. Ұйым нан өнімдерін тәулігіне 50 тоннаға дейін өндіруді жоспарлап отыр. Қарағанды, Теміртау және жақын жерлердегі елді мекендерді нан өнімдерімен қанағаттандыратын жаңа өндірісті іске асыру 2016 жылдың екінші жартысына жоспарланған. Жобаның ерекшелігі жаңа нан зауыты құрылысын Италия, Франция, Швеция, Дания, Болгария сынды елдерде қолданылатын энергия үнемдеуші еуропалық құрал жабдықтармен және басқа да технологиялармен қамтамасыз ету. Жүзеге асыру мерзімі 2015-2016 жылдар. Бизнестің жол көлік картасы 2020 бірегей бағдарламасы бойынша қаралған жобалардың бірін Таир сауда орталығы ұсынған. Аталмыш сауда үйінің Таир 5 ойын сауық орталығының құрылысына байланысты пайыздық мөлшерлеме бойынша субсидиялау, кинотеатрға арналған құрал жабдықтар алуға байланысты жоба қаралды. 15 жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз ететін сауда үйі бұл жобаның маңыздылығына тоқталды. Осы құрылыспен біз Таир сауда қалашығын салуды доғарамыз. Құрылыс үш қабаттан тұрады. Бірінші және екінші қабаттар киім-кешек саудаға арналса, үшінші қабатта ойын сауықтыру кешені орналасады. Бұл бағдарлама бойынша өз ұсынысын білдіргендердің қатарында Евротехногаз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бар. Аталмыш ұйымның қауіпті жүк тасымалдауға арналған екі бірлік техникалы бойынша жобасы таныстырылды. Жалпы құны 40 миллион теңге болатын жоба бойынша жаңа 2 жұмыс орны ашылмақ. Кеңес отырысы бойынша қала әкімі бірқатар ұйым басшыларына ұсынылған жобаларды жүзеге асыруда туындайтын қиыншылықтарды қадағалауды тапсырды. Жобалар таныстырған жетекшілер кәсіпкерлер басқармасына тиісті ақпараттарды уақытылы жеткізу керек. Жобалар жүзеге асыруда қиыншылықтар туындап қалса, біз міндетті түрде қолдау көрсетіп отырамыз. Мақұлданған жобалар нақты жүзеге асырылуы үшін аймақтық координациялық кеңес отырысында талқыланатын болады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Білімді бала жарқын болашақтың кепілі қайырымдылық акциясы өз бастауын алды. Бүгін жетімдер үйі түлектерінің балаларына мектепке дайындық ретінде түрлі ұйымдар мен қоғамдық қорлар қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Көпшіліктің көңілінен шыққан шараға біздің түсіру тобымызда барып қайтты. Ерлі зайыпты Артур мен Валентина Фольктер ұйымдастырылып отырған шараның басты қатысушыларының бірі. Осыдан бірнеше жыл бұрын жетімдер үйінде бірге тәрбиеленген жастар жақында ғана мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болған. Енді міне жаңа оқу жылында тұңғыштары да мектеп табалдырығын аттамақ. Ал мектепке қажетті құралдар бүгінгі шара барысында тегін таратылды. Қуанышқа бөленген жас отбасының бастамашыл жастар орталығының әлеуметтік бейімдеу қызметі басшылығына деген айтар алғыстары да шексіз. Я хочу поблагодарить. Мен жетімдер үйінің түлектеріне көмек көрсеткен бейімдеу орталықтарының басшылығына үлкен алғысымды айтқым келеді. Міне, бүгін акцияға шақырып отыр. Осындай жақсылыққа толы шараны ұйымдастырушыларға да ризашылығым шексіз. Аталмыш акцияның ұйымдастырылуына жастар саясаты басқармасы мен Шұғыла қоғамдық қоры және Метко жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясы мұрындық болып отыр. Бірнеше жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан дәстүрлі шара биыл да осылайша жалғасын табуда. Бұл жолы жетімдер үйі түлектерінің балаларына мектепке дайын
дайындық ретінде қайырымдылық шарасы жасалынды. Білім ордасының табалдырығын енді ғана аттағалы отырған кішкентай бүлдіршіндерге арнайы мектеп формалары мен оқушы сөмкесі, сондай-ақ қажетті оқу құралдары тегін таратылып берілді. Желаем вам. Ең бастысы, сіздерге мықты денсаулық тілеймін. Балаларымыз біздің болашағымыз. Сондықтан да олар тек қана 4-5-ке оқысын дегім келеді. Осындай шараның бастау алғанына біз қуаныштымыз. Бүгінгі балғындар ертеңгі елдің болашағы. Сондықтан да біз өз болашағымыз үшін алаңдауымыз қажет. Қайырымдылық шарасының соңы әдемі ән мен көңілді биге ұласты. Алдын ала дайындалған концерттік бағдарлама көпшілік көңілінен шықты. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбек, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлеуметтік желілерде жарияланған жаңа жабылған жалған ақпарат үшін азаматтар 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Сонымен қатар күмәнді ой тудыратын материалдарда заңның қудалауына ұшырамақ. Әсіресе діни экстремизмді қозғайтын тақырыптар болса, сондықтан да заңгерлер әлеуметтік желіде абай болуға кеңес береді. Көпшілік орында сырттай түсірілген видеоны әлеуметтік желіге рұқсатсыз жарияланғандарда сотқа берушілер де табылған. Біреуге қарсы күмәнді айғақтарды жариялау қашанда қауіпті болмақ. Қорғаушылардың айтуынша, бұндай жағдайда заң бойынша азаматтардың бас бостандықтарына да шектеу қойылады екен. Келеңсіз жағдайлар фото, видео, аудио материалдарды ғаламтор желісіне жариялаған кезден туындайды. Мамандар тіпті әлеуметтік желілерде әртүрлі пікірлер айтудан аулақ болуға шақырады. Егер де оларды антиәлеуметтік деп тапса және оларда діни, конфессияаралық экстремизмді тудыратын элементтер бар болатын болса, заң бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Право на собственное изображение, личное. Әрине, әрбір адамның өзінің моральдық құқығы бар. Оны бөгде жандардың пайдалануына жол берілмейді. Сондай-ақ, бейне жазбаларды немесе суреттерді алған кезде оның қай жерде түсірілгендігі немесе жасалғандығы туралы мәліметке де мән беру қажет. Егер де сіз өзіңізді көпшілік орында мәдениетті ұстамасаңыз, немесе көпшілік қауымға қара күйе жағатын болсаңыз, онда бұндай ақпаратты жариялауға болады. Бұл бөлім тәртіп сақшыларына, шенеуніктерге және мемлекеттік органдардың басқа да қызметкерлеріне қатысты. Способами, да, я как водитель и начинаю. Қазір видео түсіру кейін етек алған, тіпті оған арнайы рұқсат та берілген. Бірақ сол рұқсаттың шектен шықпағаны жақсы. Әйтпесе заң алдында жауап беруге тура келеді. Мейлі ол қарапайым адам болсын, немесе қатардағы шенеунік болсын. Көпшілік қауым қаншалықты түрде осындай мәселелерге жиі ұшырасады және ғаламтор бетінде жарық көрген ақпараттарға қаншалықты сенеді? Бұл жағдайда қарағандылық тұрғындардың өзінен сұрап көрдік. Создать какую-нибудь. Қандай да бір полиция орталығы құрылса екен деймін. Олар осындай жазатын адамдар тауып, ғаламтор беттеріндегі аккаунттарды жойса екен. Міне сол кезде ғана бұл жағдайларға тоқтау болатын шығар. Есть такие. Агентство министр. Қазір агенттік министрлік дегендер бар ғой. Міне солар шешсін бұл мәселені. Солардың басы ауырсын. Высказать своё мнение, конечно, можно. Өз пікірін айту әрине дұрыс деп есептеймін, бірақ та ол пікір басқа бір адамның ар-намысына бағытталмауы қажет. Адрес же там есть, откуда? Ғаламторда міндетті түрде барлық деректер бар ғой. Міне солар арқылы тыйым салу керек деп ойлаймын. Бүгінгі таңда барлық ғаламтор беттеріндегі ақпараттарды қадағалап отыру мүмкін емес. Алайда азаматтардың моральдық құқықтарына қайшы келетін материалдардың жарияланатыны жасырын емес. Егер де азаматтар ғаламтор бетінде өздеріне қарсы қандай да бір ақпараттың берілгенін оқыса, бірден құқық қорғау органдарының көмегіне жүгінген жөн. Меруерт Балкиева, Хайдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда азық-түлік бағасы арзандап, керісінше дәрі-дәрмектер қымбаттауда. Қарағанды облыстық статистикалық департамент алдын ала жүргізілген зерттеулер нәтижесі бойынша осындай мәлімдеме жасады. Қорытынды ақпараттар бойынша шілде айында азық-түлік бағасының едәуір төмендегені байқалған. Шілде айында төмендетілген баға әлі де болса, бір қалыпта тұр. Жекелей алғанда тұтыну тауарларының индексінің төмендеуі жемістерге, көкөністерге негізделіп отыр. Алайда бұл жеміс бағасының барлығы да төмендетті деген сөз емес. Мәселен, сәбіз бағасы қысқы баға күйінде қалып отыр. Сонымен қатар ішімдікті сусындардың бағаларда жоғарылауда, тұрмыс қажеттілігін өтейтін тауарлар мен үй жиһаздарының құны да шарықтап тұр. Ал дәрі-дәрмектерге деген сұраныс көп болғандықтан бұл салада да баға өсушілік бар. Мы подорожали фармацевтические. Фармацевтикалық дәрі-дәрмектер 0,7%-ға қымбаттады. Оның ішінде карвалол 5,5%, антисептикалық құралдардың бағасы 3,7%-ға артқан. Қарағандылық құтқарушылар суицидтік іс-әрекетке тосқауыл қоя білді. Кеше кешқұрым сағат 7-лер шамасында Қарағандының төтенше жағдайлар басқармасына суицид бойынша хабар түскен. Әйел адам Гүлдер ауданына қарасты тұрғын үйдің 5-қабатынан секіретінін айтып қорқытқан.
Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, бұл әрекеттің алдын алуға құтқарушылар, ішкі істер басқармасы, жедел құтқару жасақтары, жедел жәрдем көмегі тартылған. Пәтерге кіру барысында есік іштей жабылған, төтенше жағдайдың алдын алу үшін жедел құтқару жасағының маманы альпинистердің арнайы құралын пайдаланып, алтыншы қабаттың балконынан үйге енген. Ішімдік ішкен күйде өзіне қол жұмсамақ болған әйелдің әрекетіне тосқауыл қойды. Жедел психологиялық көмек көрсетілгеннен кейін әйел жедел жәрдем көмегі көлігімен облыстық психоневрологиялық диспансерге жеткізілді. 2016 жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлер жұмысқа жаңа заң бойынша қабылданады. Ал бұрынғы қызметкерлер аттестациядан өтеді. Бүгінде жасалып жатқан заң талаптарына сәйкес кәсіби мамандарды көтермелеу және еңбек өтілі көп мамандарға жоғарғы жалақы төлеу тетіктері қарастырылуда. Жұмысқа жаңадан тұрғандар 3 ай сынақ тапсырып, осы мерзім ішінде машықтанудан өтуі тиіс. Баспасөз конференциясында мәлім болғандай, мемлекеттік қызметке үміткерлер конкурс арқылы сұрыпталады. Үш кезеңнен тұратын байқауда заң ережелері мемлекеттік құзыреттер бойынша тест тапсыру және әңгімелесу, одан кейін өз кәсібі бойынша әңгімелесу тәртібі негізделген. Жас маман 3 ай сынақ мерзімінде бейімделмек, қажеттілік болса мекеме басшысы қосымша 3 ай қосып беруге құқы бар. Ал жас мамандар бірден басшылық қалынбай сатылап көтеріледі. Бір өкініштісі, шенеуніктерге әлі де мемлекеттік тілді білу міндеттелмей келеді. Бас маман болу керек ең бірінші, одан кейін бір бөлімнің басшысы болу керек, одан кейін басшының орынбасары болу керек. Мемлекеттік тіл бұл жерде жаңадай нақты шарт жоқ ондай. Мемлекеттік тілде әр адамның өзінің қалауы бойынша. Сала басшыларының айтуынша, бос орындарға сол мекеме ішінде лайықты маман болса, сырттан адам алынбайды. 2016 жылы кәсіби мамандарды іріктеу мақсатында барлық қызметкерлер аттестациядан өтеді. Сонымен қатар, бірдей лауазымдағы білікті кадрларға жоғарғы жалақы төленіп, бонус ретінде сыйақы да қарастырылған. Бөлімше басшылары аймақтық қызмет ауысу барысында және болашақ бағдарламасымен шетелде оқып келгендер баспанамен қамтылуы тиіс. Квазигосударственный сектор дейміз, ол мемлекеттік азаматтық қызметшілерді мемлекеттік қызметке тарту жұмыстары жүретін болады. 15% көлемінде көптеген мемлекеттік қызметшілер азаматтық қызметке немесе коммерческий структураларға кетіп қалған болады. Соларды қайтару мақсатында сол адамдар қайтадан тарту жұмыстары жүретін болады. Келешекте еліміздің кадрларымен қатар шетелдік менеджерлерді тарту көзделуде. Олар ұлттық комиссияның шешімімен арнайы тексеруден өтіп қызметке қабылданады. Мемлекеттік қызметкерді 3 жылда бір рет біліктілігін арттыру заң жүзінде бекітіледі. Сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту мақсатында алдағы уақытта тілшілер арасында үздік сюжет, үздік баспасөз және үздік ғаламтор мақалалары бойынша байқау ұйымдастырылмақ. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.